8, 9, 6. Жарайсың, Нұрдәулет. Сәлем, достар! Сәлем, балалар! Эфирде спорттық интеллектуалдық шытырман бағдарламасы. Шытырманның алғыр, мұқты, епті қатысушыларына сай болу үшін біз Нұрдәулет екеуміз шынығып жатырмыз. Достар, сендерде қарап отырмай, шынығып, біздің келесі маусымға дайындала беріңдер. Ал бүгінше... Білімге деген ынта ықыласы зор. Ептілігі, қарым қабілеті, жылдамдығы жоғары қатысушыларымызбен бірге шытырман сайысын бастаймыз! Бүгінгі сайыстың қызықты боларына сенімім мол. Солай болары анық, себебі біздің қатысушыларымыз топ жарамын, жеңіске жетемін деген ниетпен келіп тұр. Қатысушыларымызды алаңға шақырамыз. Білімде де еңбек қор көркем! Менің атым Ибраева Көркем Ғалымқызы. Мен 10 жастамын. Қарағанды қаласының тұрғынымын. Мен әнді айтқанда өте қатты жақсы көремін. Сондықтан да вокал, хор, сольфеджио, актерлік шеберлігі сияқты үйірмелерге қатысамын. Шапшаңды алғыр, Камила! Менің атым Жасбекова Камила. Мен Қарағанды қаласынан келдім. Мен 9 жастамын. Балалар музыка мектебінде биге және әнге қатысамын. Ақылды да зерек. Талшын. Мен Тымақбай Талшын. Мен 10 жастамын. Мен Астана қаласынан келдім. Шытырманға жеңу үшін келдім. Бүгінгі ойынға дайын болсақ, біз бастаймыз. Ал ендеше алға. Шытырманның қызығынан қалма. Бірінші кезең – лабиринттен жол табу. Бұл кезеңде ойыншы сигвейге мініп белгіленген бағыт бойынша жүріп отырып, лабиринттен жол тауып шығуы тиіс. Қолына садақ алып, нысананы көздейді. Алғашқы асу лабиринт деп аталады. 21-ші ғасырдың кішкентайларға арналған кереметтерінің бірі сигвей. Оны жүргізе отырып, лабиринттен жол тауып шығуын керек. Көркем, жанкүйерлеріне сәлем жолда. Алға! Сәлем, достар! Міне көркемде бізге сәлем жолдап, шытырманның бүгінгі бағдарламасын бастады. Және ол әдегеннен ақ барлық дұрыс жолды тауып келе жатыр. Міне дер кезінде кері бұрылып, дұрыс бағытқа түсті. Жарайсың, көркем! Көзді ашып жұмғанша, лабиринтті де өте шықты. Енді нысананы дәл көздеу керек. Сегвеймен өте тамаша сырғанай деген. Ал көркемнің аттан жебесі... Қағат деген ай! Нысанадан мүлт кетті. Камила, енді сенің кезегің. Қолдаушыларыңа сәлем! Міне, Камила, бұл кезеңді баяу бастағанменен... Дұрыс жолдың барлығын табатынына сенімдіміз. Олай болса, жанкүйер болайық. Бірінші бұрылыста сәл кідіріп қалғанменен, шытырманның өзге кезеңдерінде уақыт айырмасын қысқартуға болады. Тағы бір бұрылыста сәл тосылып қалған екен. Дегенмен, бұл лабиринттің дұрыс жолында қателескен жоқ. Бәрекелді. Жол тауып шығады ау. Ай, жарайсың. Дұрыс жолмен келе жатырсың. Қане балақай, енді жылдамдықты арттыру керек. Ал, сегбеймен сырғанау, ол оңай дүние емес. Себебі тепе-теңдікті сақтап тұру керек. Міне, Камила да мәреге апарар жолды тапты. Енді мерген екенін дәлелдеп, көп ұпай олжалауға болады.
Міне сол ол жалаған ұпайдың айырмасы уақыт көрсеткішіңді жақсы жетістікке бұруы мүмкін. Міне мәреге жақындап қалған сәтте тоқтап қалды. Ережеге сай соңғы нүктеге келу керек. Бәрекелді, енді көп ұпай ол жалау үшін нысананы дәл көздеу қажет. Міне Кәмилі атқан жебе нысанаға тиген жоқ. Ай, қабек деген ай. Еш майма, келесі де саған сәттілік дейміз. Талшын, меліңше жылдан бол. Жанкерлеріңе сәлем! Алға! Мәне, жарыс жолына үшінші болып шыққан талшын. Дұрыс жолды дереу тауып алып, сигвеймен өте жылдам сырғанап. Мәреге жақындап келе жатыр, ал тұйыққа апарып тірейтін бағыттан дергезінде кері бұрылып, дұрыс жолды тапқан талшын. Жарайсың талшын! Мәреге жетті! Енді нысананы дәл көздеу керек. Қане, талшынның атқан жебесі нысанаға тиген жоқ. Абек, тиген ай. Бірақ алдағы уақытта сәттілік тілейміз. Екінші кезең теңгелу. Ойыншы арқанға байланған қозғалмалы атқа мінген соң, еңкейіп жерде жатқан теңгелерді іліп алуы тиіс. Іліп алған теңгелерді шеңберге дәлдеп салулары керек. Келесі кедерге теңгелу деп аталады. Ұлттық ойынымыз теңгелуді білмейтін қазақ жоқ шығар. Ата-бабаларымыз шауып бара жатқан аттың үстіне келе жатып, жердегі теңгені іліп алатын болған. Бүгінгі біздің батыл қатысушыларымыз аттың үстінде отырып, жердегі теңгені алу қажет. Ендеше кеттік! Міне, тұлпар тербеліп шаба жөнелді. Қане, теңгелерді тезірек алуға тырыс. Көркем, алғашқы теңге толы қоржынды іліп алғанмен оны шеңбер қазандыққа дәл тастай алмады. Тағы бір мүмкіндік бар. Міне, еш тосылмастан екінші теңгені іліп алған көркем оны қазандыққа дәл тастады. Тағы бір қоржынды шеңберге түсірді. Не деген шеберлік? Міне, енді сол қапталдағы теңгенің бірін іліп түскен көркемнің бұл жолда мүлт кетпейтініне сенімдіміз. Жарайсың. Алғане, соңғы қоржынды да алуға жақын. Міне, керемет нәтижеге жетуге шақ қалды. Бәрекелді. Жақсы нәтижемен бұл кезеңді аяқтауға жақын. Алға, жарадың көркем, керемет. Кәмилә, тақымың мықты болсын. Саған сәттілік тілейін. Көркеммен бір қаладан, яғни Қарағандыдан келген Кәмилә алғашқы теңгені қай қапталдан іліп түсіреді екен? Бұл сол қаптал болды. Және бірінші теңге толы қоржын қашан шеңбер қазандыққа түсер екен? Байқап көрейік. Яғни 25 секундтың ішінде алғашқы теңгені қазандыққа салды. Енді Кәмилә оң қапталдан іліп түскен теңге толы қоржынды да дәл түсірді шеңберге. Жарайсың, балақай. Ал тұлпар да тербеліп тұр. Еш тоқтар емес. Міне осы жүйткіп келе жатқан жүйріктің үстінде отырып, теңгені ілу оңай емесі анық. Бәрекелді, жарайсың, соңғы қоржын. Ол шеңберге дәл түспеді. Тағы бір мүмкіндік бар. Бұл жолы мүлт кетпеу керек. Тағы бір лақтырып көрді. Дәл түспеді. Мұқият болу керек. Енді үшінші мүмкіндікте бұл кезеңді жақсы нәтижемен аяқтауға болады. Ай, жарайсыз. Ендігі кезек талшында. Уақыт
кетті. Ал талшын, алғашқы теңгені небәрі 5 секундтың ішінде іліп түсті. Жарайсың. Міне екінші теңге толы қоржында шеңбер қазандықта. Не деген жылдамдық? Өте керемет нәтиже. Бәрекелді. Үшінші қоржынды да қанжығасына салды. Міне көз ашылмаша бұл кезеңді аяқтады. Ай жарайсың, керемет нәтиже көрсеттің. Екі кезеңнің уақыт көрсеткіші бойынша көркемде 1 минут 59 секунд, талшында 2 минут 2 секунд, Камиляда 3 минут 42 секунд. Үшінші кезең лазер бөлмесі. Арнайы бөлмеде лазер сәулелері құрылған. Ойыншы сол сәулелерге тиіп кетпей, бөлменің соңына дейін жету керек. Лазер сәулелері сайысында біздің ойыншыларымыз қызықты ойын көрсетеді деген сенімдеміз. Ендеше көркем, бастай ғой. Лазерлі бөлмеден асықпай өту керек. Себебі өрмекшінің торындай құрылған бұл сәулелерге тиіп кетсең, айы бұпайы белгіленетіні анық. Жарайсың. Көркем, міне әрбір лазер сәулелерінен қалай өту керектігін жақсы біледі. Таңдаған әдісі де өте тамаша, нәтижелі. Міне лазерлі бөлменің ортасына дейін бірде бір сәулеге тиіп кетпей өтіп келе жатқан, алайда соңына қарай лазер сәулесі өте көп шоғырланған жерден өту барысында 4 лазер сәулесіне тиіп кеткен екен. Дегенмен бұл үлкен қателік емес. Көркем лазерлі бөлмені бағындырды. Көркемнің нәтижелері көңіліңізден шығып жатыр ма? Әрине шығып жатыр. Қызыма сәттілік тілеймін. Алға. Ал Камиля, абай бол. Кеттік. Ал Камиля, міне лазерлі бөлменің табалдырығын аттаған сәтте өте тамаша нәтижеге қол жеткізуге жақын еді. Тек бір лазер сәулесіне тиіп кетті. Алайда басқа лазер сәулесінен өту барысында сақ болу керек. Бәрекелді, ол барлық лазер сәулелерінің түсу бұрышын жақсы бағамдап тұр. Міне енді жылдамдықты арттыру қажет. Қап әттеген ай, бір лазер сәулесін байқамай қалды. Дегенмен басқа лазер сәулелерінің барлығынан тамаша өтті. Белгілеген орынға да келіп жетті. Лазер сәулелері кедергісін аяқтайтын талшын, ендіше алға! Шытырман бағдарламасының жарыс жолын өте көңілді бастаған талшын бір лазер сәулесін байқамай қалған екен. Және тағы да бір лазер сәулесіне тиіп кетті. Мұқият бол талшын. Дегенмен уақыт көрсеткіші жаман емес. Соңғы лазер сәулелері қалды. Бәрекелді. Алға талшын. Төртінші кезең жартас. Мұнда қатысушы жоғары қарай тез өрмелеп қана қоймай, өзінің ептілігін көрсетуі тиіс. Арнайы мамандар көркемнің беліне арқан байлап, қауіпсіздік шараларын жасап қойды. Көркем, саған сәттілік тілеймін. Алға! Жартас биігін өте жылдам бағындыруға бет алған көркем, міне. Енді оң қапталға қарай ауысатыны белгілі, себебі ол аймақта жартас биігі жақын тұр. Және сақтық шараларының барлығы қамтылған, қобалжуға еш негіз жоқ. Жарайсың! Ой, жарайсың, көркем, керемет! Уақыт кетті, алға, Камиля! Камиля еш тосылып қалмастан, міне жартас биігіне өрмелеп келе жатыр. Өте жақсы әдістер қолдануда.
Расында да жартас бегін бағындыру өте қиын. Ал шытырманның қатысушылары бұл кезеңдерді өтіп шыңдалатына белгілі. Тамаша нәтиже. Ой, жарайсың, Камила, өте керемет. Талшын саған сәттілік, тек бекке самға. Кеттік! Талшынға жартас бегін оңай бағындыру үшін альпинистер қолданатын тәсілді қолға алу керек. Олай болса, алға! Талшын, талшын, талшын! Қане талшын, алға! Жанкерлерде қызу қолдап отыр. Сондықтан жанкерлердің үмітін ақтау үшін талшын барынша жылдам өнер көрсететіні сөзсіз. Міне, енді ол жартас биігіне жақындау үшін оң жаққа бұрылды. Осы маңда талшыны да алыс емес, және оны талшын бағындырды. Ой, жарайсы, керемет талшын! Бесінші кезең аспалы көпір. Бұл сынақта ойыншы дене тепе-теңдігін сақтап, көпірдің екінші жағына жетуі тиіс. Егер қатысушы құлап қалса, оған тағы бір мүмкіндік беріледі. Бірақ уақыт көрсеткішіне 10 секунд қосылады. Талшын саған сәттілік тілеймін. Алға! Аспалы көпірді бірінші болып бастаған талшын бұл кезеңнен жүгіріп өтті. Бәрекелді. Керемет талшын, жарайсың. Мысаға сенеміз талшын. Камиля, сәттілік серігің болсын. Міне, аспалы көпірден тепе-теңдікті сақтап, осылай жүріп өту керек. Бәрекелді. Жарайсы, керемет нәтиже. Көркем, кетті кендіше. Көркем де аспалы көпірден өту барысында сүрініп қалды, алайда бұл кезеңді өтті. Жарайсың, көркем, керемет нәтиже. Бәрекелді. Бес кезеңнің уақыт көрсеткіші бойынша көркемде 4 минут 6 секунд, талшында да 4 минут 6 секунд, Камиляда 4 минут 13 секунд. Алтыншы кезең айналы бөлме. Ойыншы айналы бөлмеге кіріп, 1 минутта қабырғаға жабыстырылған магниттік бөлшек бейнелерден сурет құрастыруға қажет. Үлгермеген жағдайда ол төмен құлайды. Ал енді ой мен қолдың жылдамдығын қажет ететін айналы бөлме кезеңін де келіп жетті. Ендіше көркем, саған сәттілік! Ал айналы бөлмедегі бұл суреттерді дер кезінде дұрыс табу керек. Себебі ондағы жұмбақ шытырманның батыр балақайы бейнеленген сурет. Міне, суреттің әрбір бөлшегін дұрыс орналастыру үшін уақыттың да сырғып жатқаны белгілі. Уақыт өткен сайын айналы бөлменің едені де жылжитынын білесіздер. Тездет. Уақыт өтіп жатыр, қанеке көркем, тездет. Біз айтып ауыз жиғанша болған жоқ, уақыттың да таяп қалғанын көрсеткен осы жылжымалы еден. Сондықтан жылдам өнер көрсету керек. Қане балақай, шапшаң қимылдау керек. Сондай бұл суреттің кейбір бөлшегі әлі де дұрыс орынға орналасқан жоқ. Иә, көркемнің келесі кезеңде көп ұпай жинауға мүмкіндігі бар. Қап! Әттеген-ай! Камиля, пазлды құрастыруды ұнатсаң, ендіше саған күшті мүмкіндік бар. Кеттік! Ал Камиляның тапқырлығын байқап көрейік, және ол айналы бөлмеге кірген сәтте айналаға бір қарап алды. Енді міне өте жылдам бұл суреттің бөлшектерін дұрыс жабыстырып жатқан Камиля алғашқы екі дұрыс бөлшекті бір-біріне жақын орналастырды. Бәрекелді. Тек суреттердің қиындысын құлатып алмау керек. Міне уақытта таяп келе жатыр. Сондықтан өте шапшаң қимылдау қажет. Ал дәл қазір сәл қиындық туындаған сияқты. Алайда Камиля жарыс жолын жалғастырып жатыр. Бәрекелді. Барлығын болмаса да, суреттердің біраз бөлігін дұрыс орналастырды.
Міне, уақыт та аяқталды. Алдағы жарыс жолында саған сәттілік тілейміз. Камиля, біз саған сенеміз. Бұл кезең тапқырлық пен байқампаздықты талап етеді. Бұл қасиеттер сіздің қызыңызда бар ма? Әлбетте бар. Менің қызым әртүрлі үйірмелерге қатысады және мектепте ең үздік оқушылардың бірі. Мен қызыма сенемін. Алға, Камила. Талшын, шапшаң екендігіңді тағы бір мәрте дәлелде. Кеттік. Міне, уақыт сырғып өтіп жатыр. Бір минуттың ішінде осы шытырманның батыр балақай бейнеленген суретті дұрыс орналастыру керек. Сурет бөлшектері осы магнитті тақтада жан-жақта орналасқандықтан оны дұрыс жатыру үшін қырағылық керек. Ал біз танитын батыр балақайдың бейнесі дұрыс жасалып келе жатыр. Жарайсың, міне санаулы сәттің ішінде біраз бөлігін дұрыс орналастырды. Енді қабат деген ай бір бөлшегі жерге құлап қалды. Енді суретті толық құрастыру әрине қиын болатыны белгілі. Небәрі 5 секунд уақыт қалды, сондықтан суреттің басқа бөлшектерін дұрыс жапсыру керек. Енді соңғы кезеңде көп ұпай олжалауға мүмкіндік бар. Қабат деген ай, Талшын, сен мойыма, бәрі алда. Талшын, бұл сайысқа қатысудың алдында дайындалды ма? Иә, Талшын әртүрлі жаттығулар жасап, үйде өзінше шыныққан болатын. Жетінші кезең – асауды үйрету. Ойыншы асау атқа мініп, тұлпарынан неғұрлым ұзақ уақытқа дейін ауып түспеуге тырысып өтейіз. Уақыт өткен сайын аттың жылдамдығы да үдей түседі. Ал енді ең қиын кезең басталмақ. Шытырманның жүрек асауын бағындырар сәтте келді. Кеттік ендеше, көркем алға! Ал асау арғымақтың үстінде отырған көркем бұл кезеңде жақсы нәтижеге қол жеткізетініне сенімдіміз. Міне жүйріктің жалына жабысып алған. Енді барынша ұзақ уақыт өнер көрсету керек. Ал шырайналып шаба жөнелген арғымақтың асау қылықтары көркемді құлатып кетті. Ай, қабет деген ай. Жақсыда мін жоқ, жүйрікте сын жоқ дейді халқымыз. Ал Камиляның маған өзіне деген сенімділігі ұнайды. Кеттік! Ал жүйріктің жалына жабысып, жүйтке жөнелген Камиляның бұл кезеңде жақсы нәтижеге қол жеткізу үшін ұзақ уақыт отыруы қажет. Тұмсығымен көк шаншып, асау қылықтарын көрсетіп жатқан арғымақта міне жүйткіп келе жатыр. Бәрекелді, жақсы нәтиже, себебі бұл кезең сарғылт деңгейге ауысты. 40 секунд уақыт көрсетуге мүмкіндік бар еді. Ай, қап, уақыт қалды. Сайысымыздың соңғы кезеңін аяқтайтын Талшын, алға! Кезек Талшынға жетті. Ал шытырман бағдарламасының бүгінгі саны бірер минуттан кейін анықталатыны белгілі, себебі асау арғымақтың үстінде Талшын қанша уақыт отырса, міне сол жеңіске жетуге мүмкіндік беретіні сөзсіз. Дәл қазір жүйріктің мойнынан қапсырақ шақтап алған Талшын құлап қалды. Ай, құлап қалды. Өкінішті. Бүгінгі бағдарлама қатысқан ойыншылардың нәтижелерін жариялайық. 5 минут, 17 секунд уақыт көрсетті Камиляда. 4 минут, 50 секунд уақыт көрсетті Көркемде. Жарайсың, Көркем. 4 минут, 24 секунд уақыт көрсетті мен Талшынды жеңіспен құттықтаймыз. Достар, ең жақсы нәтиже көрсеткен ойыншымыз келесі айналымға өтетін болады. Жеңімпаздарымызды арнайы дипломмен марапаттаймыз. Және де Эврикум таңғажайып саябағына жолдама сертификатын табыстаймыз.
Эврикум таңғажайып саябағы өзінің кішкентай қонақтарын қуана қарсы алады. Осымен бүгінгі бағдарламамыз тәмам. Келесі кездескенше, шытырманның қызығымен бөліскенше!